Қазақ елі бас-басына бір көліктен мінетін күйге жетті. Бай бағландардың тақымында тіпті бірнеше мәшинеден бар. Қалалар мен ауылдарда автокөлік нөпірінің көптігі сонша кептелістен көз ашпайтын болдық. Ең қиыны, көлік көбейген сайын жол апаты да көбейіп, қаза болып жатқандардың қарасы күннен күнге артып келеді. Қазақстанда жол апаты кезінде қаза болғандардың саны әлемнің соғыс далаларында қаза болып жатқандардың санынан кем емес. Неге бұлай? Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламаса. Жол қозғалысын өркениеті дамыған елдердегі сияқты жөнге келтіру үшін не істеу керек? Мемлекеттің ең басты қағидасы адам өмірін сақтау болса, неге азаматтарымыз бен балаларымыз жол үстінде жан тапсырып жатыр? Қаңтар мен ақпан және наурыз айларының ішінде Қазақстан көшелерінің үстінде 363 адам жол апатынан көз жұмған, 3605 адам жарақат алған. Бұл жағдай соғыс барысында оққа ұшу мен жарақат алудан кем көрініс емес. Жол апатының ішінде жаяу жүргіншіні басып кету, көлікті аудару немесе өзге көлікке соқтығысу оқиғалары кең етек алған. Жол қозғалысына жауапты ведомствоның өкілдері жүргізушілердің тәртіп бұзуы, жылдамдықты арттыруы және қарсы жолаққа шығып кетуі мен жол қиылыстарынан баса көктеп бұрылуы себебінен апаттың көбейгенін айтады. Өткен жылдың 3 айымен салыстырғанда жол апатынан қаза болғандардың саны 11.7%-ға артып отыр. Автомобиль жолдарындағы қауіпсіздікті арттыру мақсатында Ішкі істер министрлігінің мамандары шетелдердің озық тәжірибелерін зерттеді. Сондай тәжірибені алдымен Алматы, Жамбыл және Шығыс Қазақстан облыстарында жүзеге асыру ұсынылды. Жүргізушілердің жол қозғалысын сақтауын қадағалау бүгінде нөмірі бірінші маңызды жұмысқа айналды. Себебі жолда тәртіп бұзатын азаматтар шектен тыс көп. Құқық қорғау органдары жыл сайын шамамен 6 миллионға жуық жол қозғалысы тәртібінің бұзылу фактісін анықтайды екен. Биылғы жылдың алғашқы 3 айының өзінде жүргізушілер 1.3 миллион рет жол қозғалысын бұзған. Мас халде көлік айдаған 5200 адам ұсталған. Осы күні бала да, шаға да, қыз келіншектер мен зейнеткер ата-апаларда көлік айдай беретін болған. Олардың бәрі бірдей кәсіби жүргізуші деуге келмейді. Шала сауатты көлік иелерінің кесірі өзгелерге тиіп, соңы қайғылы оқиғаға ұласатын өкінішті жайттар азаяр емес. Қазақстанда жол апатының ең көп болған кезі 2013 жыл. Сол жылы жол апатынан 3000-нан астам адам қаза болып, 30000-ға жақын адам жарақаттанды. Есеп бойынша адам өлімі жылдың әр күніне 9 адамнан келіп отырған екен. Қазіргі уақытта көшелерімізде жүрген автокөліктердің басым бөлігі ескі. Кезінде шетелдердің ескі көлігін мыңдап елге тасыған кәсіпкерлер пайдаға белшесінен батты. Ал есесіне еліміз ескі көліктердің озық елдер үшін қоқыс саналатын техниканың мекеніне айналды. Көп замай сол ескі көліктердің мазары деген атқа ие боламыз. Әсіресе ескі автобус көп. Ақауы бар ескі автобустардың жол апатына түсіп жатқандары мен жолаушылардың өмірін жалмап жатқандары аз емес. Елдегі жолаушы тасымалдап жүрген автобустардың 26000-ға жуығының әбден тозығы жеткен. Сонда да егелері өлермендікпен адам тасып ақша табады. Автобус жүргізушілерінің ағаттығынан 3 айда талай жол апаты орын алды. Қазір жүрген әр 3 автобустың бірі 20 жылдан астам жұмыс істеп келеді. Автобус жүргізушілерінің кінәсінен 87 жол апаты болып, 9 адам көз жұмды, 111 адам жарақат алды. Ескі автобустардың көпшілігі қауіпсіздік нормаларын бұза отырып қайта жабдықталған. Жыл сайын полиция қайта жабдықталған 500-700 ескі автобусты анықтайды. Біздің еліміздегі көлік пен жол апаты жағдайы және жолдардың сапасы сын көтере бермейтінін көріп отырмыз. Жыл сайын жол апатынан қаза болғандардың көрсеткіші төбе шашты тік тұрғызады. Жарақат алып жатқандар қаза болғандардан 10 есе көп. Жол апатын қалай азайтуға болады?
Мамандар максималды жылдамдықты 5%-ға азайтқан жағдайда адам шығыны 30%-ға кемейтінін айтады. Қалада рұқсат етілген максималды жылдамдықты сағатына 60 шақырымнан 50 шақырым деңгейіне төмендету керек. Ал мектептер мен тұрғын үйлердің маңында сағатына 20 шақырымға дейін азайту қажет. Алдыңғы орындықта қауіпсіздік белдігін қолдану адам шығынын 50%-ға азайтатынын зерттеулер дәлелдеген. Ал артқы орындықта қауіпсіздік белдігін тағу кісі өлімін 75%-ға дейін болдырмайды. Сондай-ақ балаларға арналған қауіпсіздік құрылғылары балалардың жол көлік оқиғасынан қаза табуын 54-80% болдырмайды. Апатты жағдайға 90% жағдайда жүргізуші кінәлі екендігі анықталған. Кеңес дәуірінде автобус, троллейбустардың жүргізушілері отыратын кабинасына жүргізушіге кедергі келтірмеңіз деген ескертпе жазу ілінуші еді. Ол уақытта қоғамдық көлік жүргізушілері бар назарын көлік айдауға аударатын. Бүгінде қоғамдық көлік жүргізушілерінің ұялы телефонмен сөйлесіп, тіпті хабарлама жазысып көлік айдайтынын жиі көреміз. Ал қоғамдық көлікке көбінесе мектеп оқушылары мен зейнеткер қарттар мінеді. Қазақстанда жол апаты кезінде қаза табу оқиғасы Норвегиямен салыстырғанда 11 есеге жоғары. Әлемде озық тәжірибелер көп ақ. Мысалы, Жапонияда көлік жүргізушісінің смартфонды төңкеріп қойғанын бақылап білетін қондырғы жұмыс істейді. Егер жүргізуші 100 шақырым жолды жүріп өткенше төңкерулі смартфонын көтермесе ұпай жинайды. Ондай жүргізушіге кафеден тегін тамақ беріледі екен. Ал жүргізуші 200 шақырымға дейін смартфонын қолданбаса, оған кафеден тегін тамақ ішіп жүруге талон беріледі. Англия жол сапасы жөнінен әлемде ең алда. Бұл ел жолда мерт болғандардың саны жөнінен ең төменгі көрсеткішке ие. Англияда 1970 жылдан бері жол көлік оқиғасынан қаза тапқандар саны азайып келеді. Жаяу жүргіншілерді қағып кету оқиғасы 40 жылда 78%-ға азайған. Бұл елде көлік айдап отырып темекі шегуге, тамақ ішуге болмайды. Ақшта да жол көлік оқиғалары азаюда. Бұл мемлекеттің барлық штаттарында ұялы телефон ұстап көлік айдауға тыйым салынған. Қазақстанда жол апатын азайтудың тағы бір тетігі жолдардың сапасын арттыру. Ойдым-ойдым немесе қиқы-жиқы ретсіз әрі сапасы төмен жолдарда апаттың жиілеуіне себеп болып жатады. Ол жөнінде тіпті ел президенті айтқан болатын. Үкімет пен облыс әкімдіктері 2025 жылға дейін жергілікті жерлердегі жолдардың 95%-ын жөндеп, ретке келтіруге тиіс. 2019 жылдан бастап бүкіл еліміз бойынша осы мақсатқа жыл сайын республикалық бюджеттен 50 миллиард теңге бөлінуде. Жол құрылысына және оны жөндеуге жергілікті бюджеттен де қаржы жұмсалады. Нәтиже жоқ деп айтуға болады. Жөнделген жолдың көбі бір жыл өтпей жарамсыз болып қалады. Мұны ашық айту керек. Бұдан былай жол құрылысына бөлінген қаржының талан-тараж болмауы жіті қадағаланады. Себебі жолдардың сапалы болып шығуы, қаражаттың өз деңгейінде дұрыс жұмсалуына да тікелей байланысты. Жұмысқа салғырт қараған басшылар қызметінен қуылып жатыр. Жуырда ғана осы саладағы жұмыстарды және бақылауды босаңсытып алған үшін автомобиль жолдары комитетінің төрағасы Сайранбек Бармақов Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан және Ақтөбе облыстары әкімдерінің орынбасарлары Шәкімов, Турков және Қалауов қызметінен босатылған еді. Бұл өзгелерге жақсы ескерту болады деп сенеміз. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасақ.